міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде жұмыс істемейтін азаматтар қалай уақытша сақтандырылған мәртебесін ала алады. Ол үшін жұмыс істемейтін азамат еңбекпен қамту орталығына барып, жұмыссыз ретінде тіркелуі қажет. Одан кейін сол еңбекпен қамту орталығынан жұмыссыз ретінде тіркелген азамат ретінде анықтама қағазын алады. Сол анықтама қағазын мобильдік телефоныңызға қолдау 24/7 мобильдік қосымшасын жүктеп алғаннан кейін, қысқаша тіркеуден өткеннен кейін өтініш толтырасыз. Сол өтінішіңізде сіз өзіңіздің тұрғылықты аймағыңызды көрсетесіз, ЖСН-ыңызды енгізесіз және жұмыссыз ретінде тіркелген туралы анықтаманы тіркеп медициналық сақтандыру қорына жібересіз. Сіз бір тәуліктен кейін сізге медициналық сақтандыру жүйесінде сақтандырылған мәртебесі бір айға уақытша беріледі. Сол уақытта сізді еңбекпен қамту орталығы өзінің жұмыссыздарды тіркеу базасына енгізуі қажет. Сол базаға енгізілгеннен кейін сіз медициналық сақтандыру қорының тіркелген жұмыссыз азамат ретінде жеңілдігі бар санатқа өтесіз.